Кеш жарық, құрметті достар, кеш жарық. Жібек жол арнасының тұрақты көрермендері, эфирде Жұлдыз бұстың бағдарламасы және оның жүргізушісі мен, қарапайымдықтың символы, адамгершіліктің амбассадоры Қайрат Әділгерейұлы. Теледидардың дауысын қаттырақ шығарып, жақынырақ отырыңыз. Неге десеңіз, бүгінгі біздің бағдарламада қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары көбісі айтып жатады, ойына келгенін істеп кетті, гонорардың бағасы анау, өздерінше кеуделеріне нан піскен деген сияқты қаңқу сөздері жүріп жатады. Шын мәнісінде ол қонақтарымыз сондай ма, сондай емес пе? Бағдарлама барысында сіз және мен бірге диагноз қоямыз. Алда әлі талай қызықтар бар, біз бастаймыз. Ендеше бүгінгі қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Ортаға шығатын эстрада жұлдызы әнінен көрі көйлегіне қаттырақ мән беретін Дана Кентай. Дана Кентай ханым. Қош келдіңіз, Дана ханым. Сізді көргеніме өте қуаныштымын. Дана ханым, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы өзіңіз қаншалықты жұлдыз ауруымен ауырасыз? Қалай айтсам екен? Аха. Тек шындықты айтыңыз. Қарапайым. Қарапайымсыз. Олай болса, келесі қонағымызды қарсы алыңыз. Әнші ұстаз Бақыт Тұрман. Бақыт ханым. Мына көйлек қашан алып аласың? Бұл әйел маған жақын таныс. Жалпы... Бүгін кім ұтатын белгілі болып тұрған сияқты. Бүгін кім ұтатын белгісіз. Белгісіз. Экранистики белгісіз. Қош келдің. Қалайсың ә? Дейсің. Жұлдыз ауруына шалдыққансыз ба? Шалдықпағансыз ба? Сұрамай ақ қояйын. Мен білем, онсыз да. Сондықтан да біздің бағдарламада, құрметті көрермендер, біз, сіз болып, келген қонақтарымыздың қаншалықты жұлдыз ауруына шалдыққанын, шалдықпағанын, қандай деңгейде екенін анықтаймыз. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Бағдарламамызды бастамас бұрын екі ең басты ережені айтайын. Мені боқтауға болмайды. Сосын маған қол жұмсауға болмайды. Өткен кейбір қонақтарымыз, олардың рұқсатынсыз деректерді көрсетеміз. Бағдарламамызды бастамас бұрын сіздер туралы біз бұрын соңды халық көрмеген, жұрт көрмеген тың деректерді, видеоматериалдарды жинаған болатынбыз. Экранға назар аударайық. Дана ханым. Дана Кентай. Дана Кентай 1-ші қыркүйек 1991 жылы Қызылорда қаласында дүниеге келген. Дана Кентай шоу-бизнеске келгеніне 5-6 жыл болды. Может, 7-8 жыл, или 3-4 жыл, пока ешкім нақты білмейді. Дана, қалың малым 20 миллион дейді. Негізі 20 миллионға 4 Дана Кентай, 2 машина, общагада 1 комната кухонный гарнитурмен алуға болады екен. Дананың хит болған әндері каверлар екен. Шоу-бизнесте тағы кім бар еді деген кезде Дана еске түседі. Дана Кентай өзінің фанаттарын данкатырлар деп атайды. Қазіргі таңда данкатырлардың саны артуда. Өйткені Дананың жақында племяннигі дүниеге келді. Құтты болсын. Дана Кентай жұлдызбысың бағдарламасына өзінен жұлдызбың ба деп сұрауға келді. Дана Кентайдың кім екенін білсе, Абай Құнанбаев өзін Дана деп атамауын өтінетін еді. Әншілер шетелге клип түсіруге демалуға барса, Дана шетелге тек суретке түсуге барады екен. Дананы танитын адамдар арқалық ауылының санымен бірдей екен. Дана Кентай мына әншіні бір жерден көрген сияқтымын деген сөздерді көп естейді. Google'a Дана Кентай деп жазсаң, попробуйте по-другому деп шығады екен. Дана Кентай қара кесектің қураған гүл әнін айтқаннан кейін қара кесек одан сайын депрессияға түсіп қалыпты. Дана Кентай кім еді ол әнін өзіне арнаған? Дана шоу-бизнеске үлкен үлесін қосқан, яғни образын 7 рет өзгертіпті. Ал шын мәнінде Дана Кентай өте танымал әнші, көптеген хиттардың орындаушысы, дауысы ерекше, өнер жұлдызы болғысы келеді. Құрмет, қошеметтеріңіз, Дана Кентай туралы тың деректер видеоны тамашаладық. Енді, Бақыт ханым,
Бақыт Тұрман. Бақыт Тұрман 1986 жылы 26 мамыр Атырау облысында дүниеге келген. Бақыт Тұрманды кішкентай кезінде Баха деп көп еркелеткен. Сол себепті сүйікті әні «Если чё я Баха». «Если чё я Баха». Күйеуін үйден қарағанда теледидардан көп көреді. Бақыттың туған күніне Бақыт Қайрат жігер тілейді екен, бірақ ол Қайратты таңдаған. Күйеуі Тайландқа кино түсіруге барғанда сомен жағаласып барып өзіне клип түсіріп алыпты. Бақыт Тұрман хит деген сөзді естімегелі көп болыпты. Бақыт Тұрманның әндерін Қайрат Әділгерей одан да күштірек айтып бере алады екен. Бақыт Тұрманның әндерін Шазам таппайды екен. Бақыт Тұрман жеңіл атлетикадан спорт шеберлігіне үміткер болған, сондықтан Қайрат артынан 8 жыл жүгірген. Бақыт ханым халықты алдап жүр, өткені 2019 жылғы сұхбатында 33-темін, 21 жылы сұхбатында 35-темін деген, бүгін енді 30-дамын демесе болды. Бақыт ханым тек душта ғана жанды дауыспен ән айтады. Бақыт ханым хоббиі күйеуінің ақшасын жарату. Бақыт ханым ашуланшақ себебі 3 бала бір күйеу тәрбиелеу оңай емес. Ал негізінде Бақыт Тұрман халықтың қалаулысы, елге танымал, дауысы керемет, әзілі өткір Қайрат Әділгерейдің әйелі. Бізге күйеуінен анонимді хат келді. Ол жерде күйеуі оны өте қатты жақсы көретін жазылған. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Енді бұл бастығана осы жерден келісіп алайық. Егер мен бұл видеодиректермен келіспеймін, сіздер кімсіңдер сонша мені үстіп таныстыратындай, мені бағаламайсыңдар, мен сендердің барлықтарыңнан жоғарымын дейтін болсаңыздар, дәл осы жерден тоқтатайық. Ал егер жоқ, біз халықтың арқасында, халық бізді қолдап жүр, халықтың ықыласына бөленіп жүрміз, неге біз бір таған халыққа жақын емеспіз бе десеңіздер, біз бағдарламамызда сонда да тоқтатайықшы. Жалғастырамыз. Әзірге терпей ма? Жалғастырамыз. Әзірге терпей ма? Жаман емес. Олай болса, біз бағдарламамызды бастаймыз. Бағдарламаның ережесімен таныстырып өтейін. Ең біріншіден, бағдарлама 4 айдардан тұрады. Әр айдар сайын сендер ұпай жинау керексіздер. Ұпай саны кімде көп болса, сол қарапайым халыққа жақын. Егер де ұпай саны кімде аз болса, сол нағыз жұлдыз ауруына шалдыққан кесел, рухани ауру жұлдыз боласыздар. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Тамаша. Бірінші айдар «Есің деме» деп аталады. Жалпы есте сақтау қабілетіңіз дұрыс. Тексеріп көреген, біраз болды. Тест үшін ашы тапсырмаған, біраз болды. Тамаша, Бақыт ханым, есте сақтау қабілетіңіз? Жақсы емес. Жақсы емес па, неге? Осы менің қателіктерім есте сақтап отырасың ба? Түнемі бетіме басып. Ондай кезде есте сақтау қабілетің ұрып бірақ. Ондай фактілерді ешқашан ұмытпаймын ғой. Сұрақ бірінші. Дана ханым. Актерлік жолыңызды «Бақытсыздар бағы» сериалынан бастадыңыз. Бұл енді Қазақстандағы ең үлкен ұзақ сериал сияқты, санты бар бір сияқты. Қанша серия? 250. Ойбай, 250 серия. Бітті ма негізі әлі? Сіздің орныңызда басқа біреу ойнап жатыр ма? Бітіріп кеттім ғой, 2 жыл сұрдым ба? Негізі 320. Сериалдағы есіміңіз Ақмарал. Ақмарал. Есіңізде шығар? Иә, есімде. Сонымен сұрақ. Сол сериалда анаңның рөлін ойнаған кім? Жақсы көретін актрисам, еще мама деп кәдімгі екеуміз күшті араласып кеткен тұғымыз. Бірақ 2018 жыл 500 жыл өтіп кетіпті ғой. Мен ханым болыппын ондай, иә, кәдімгідей. Так, ол кісінің аты шын аты ма? Жұлдыз ауруына шалдықпаған болсаңыз, сіз бірден табасыз. Тоқтаңыз. Кинодағы аты. Ақмаралдың мамасы Ағима. Ағима. Бізде нұсқалар бар. Ойбай. Айтыңыз. Айтайын ба әлде дәл айтып отырсыз? Ағима сияқты. Ағима сияқты ма әлде Ағима ма? Айтыңыз ол. Ағима. Меніңше сияқты аты. А. Назира. Б. Ағима. Ағима ғой, болды. С. Фариза. Д. Нағима. Ағима. Ағима. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Бірінші сұрақтан сүрінбей өтті. Дұрыс жауабы Ағима. Так. Диана Исмаил танымал әнші. Көптеген хиттің авторы, композитор. Сенің жан құрбың. Десек те болады, десек. Десек те болады. Қалай? Диана мысалы сенің жан құрбың деп ойлады. Жан ба, дұрыс кім ба? Сіз оны олай есептемейсіз бе, неге? Соңғы кезде что-то көп араласпай кеттік, білмеймін. Хабарсыз кетті, ренжіп жүрмін. Бәлкім сіз сонымен араласпай кеткен шығарсыз. Сериалға түсіп, жұлдыз ауруымен ауырып қалғаннан кейін. Жоқ, жоқ, жақында болып отқан дүние ол. Туған күнімен құттықтаған жоқ. Мен бірақ Турцияда болдым, туған күнде осы жақында, 1 сентябрь. Ол кісі что-то құттықтаған жоқ.
Diana ханыңыздың көлігі бар ба, білесіз ғой? Сізді сол көлікпен талай жерге апарып тасады, тіпті Қызылорға дейін апарып тасағаны бар. Жоқ енді, шілей одамыз. Мемлекеттік нөмірі қандай? Ойбай, білмеймін. Неге білмейсіз? Жан құрбыңыз емес пе? Отырып алғанда керімсіз. Отырып алғанда керімсіз. Вариант. Ішін бүлдіргенсіз. Осы фотосы бар қазір. Талай отырыстардан сізді қапшық қыл барша қара лақтырып үй жаққа келіп тұрған. Екіш күресі жалдыған. Шіре одай болған жоқ еді. 120 дына 02, 026 ауыз 02, 610 АТЛ 02, 260 НЛО 02. 026 ма? 0600 бір бәлем айды. 600 деген бар ма? 610 АТЛ 02. Болды, болды. 610 АТЛ. Сол номерді алып беріңіз келіп отыр ма? Дәл сол номер ма? Сол номер сияқты. Сол номер сияқты. 610 ба? Сияқты. Мен қарамаймын. Мен тек қана 111, 222 деген қараймын да. Олай қарамаймын, оны қолдай емес. Ойпырма, жұлдыз болғалы сіз тіпті крутой номерлерге ғана мән беретін болғансыз. Тамаша. Диана, көріп отырсыз ғой, құрбыңның қалжағы дайын. Тамаша, дұрыс жауап. 610 ба? 610. Тамаша, құрметті көрермендер, екінші сұраққа әрине дұрыс жауап бере алмады. 026 ауыз. Онда бірінші айттым, ә, соны? Осы үшін құрбыңызбен араласпай кетуіңіз мүмкін. Итак, араласпай жүрміз. Машинасы нөмірсіз дей салсайшы одан да. Ал үшінші сұрақ, осы жылы 26 мамыр күні сіз Алматының аэропортында кімді кездестірдіңіз? 26 мамыр күні ма? Майда ма? Кімді кездестіргенде, ұзақ сөйлесіп пе, или просто привет пока деп пе? Бірінші таксисті кездестірдіңіз. Аэропортқа жетіп алдыңыз. Одан кейін грузчикті кездестірдіңіз. Бірақ бұл кездескен адамыңызды сіз Инстаграмға сторис қылып салған екенсіз. Ол кім болуы мүмкін? Тоқта. 26 май деген түзетесіз. Мамыр. Мен онда ол кезде 25 мамыр мектеп бітіретін кез. Дұрыс сөйлесем. Мектеп бітіргеніңіз тойладыңыз? Жоқ. Неге Шымкентке баруым керек болды ғой. 25 күні бардым ау деймін мен Шымкентке. Жоқ, 24 бардым ба? Жоқ, 26. Сіз болды, болды. Алияны кездестірдім ғой. Алия. Алия деген менің құрбым. Бақыт сарбағы телехикаясында танысқанбыз. Бірінші ол гример, костюмер болып келіп, солай жақсы араласып кеттік. Содан кейін айырылмастай құрбы болды. Яғни мен нұсқаларды оқымай қояйын ба? Оқымай қойыңыз, Алиямен. Алия. Сторисқа салдым. Дұрыс, шапалақ, құрмет, қошеметтеріңіз, Алия. Ал, тамаша. Әндеріңіздің 90%-ның авторы Рамазан Амантай. Сұрақ, Рамазан Амантайдың Республика сарайында өткен жеке концерті қашан болды? Октябрьде ма? Қазанда болды ау. Қай жылы? Былтыр. Былтыр 2022-де? Қазанда. 21-ші қазан, 10-ші қазан, 9-ші қазан, 15-ші қазан. Ойбай. 21 шығар. 21 шығар. 90% әндеріңнің авторын алғашқа. Ой, енді концертте бардық қой. Енді сөйлі концерті ғой, енді оны қалай ұмытасыз сіз? Енді сіз егерде тәкаппарлыққа ұрынбай, жұлдыз ауруына шалдықпаған болсаңыз, Рамазан Амантай ініңіз, қалай сіз оның Республика сарайында ең алғашқы жеке концертінің? Сіз оның үстінде сол концертте өлең айттыңыз. Ал? 17-ші қазан емес па? 17-ші қазан деген нұсқа жәпше жоқ бұл жерде, қараған. Аспаннан шығармай отырмыз. 21, 10, 9, 9-ші қазан. 9-ші қазан. Яғни нақты әрі соңғы жауабыңыз. Тамаша, 9-ші қазан емес, 10-ші қазан. Ары қарай жалғастырайық. Мансабыңызды енді бастап жатқанда, яғни өнер жолын бастап жатқан кезде, бір кеш алдында көлігіңнің замогы бұзылып, сол күйі шыққан екенсің. Замогы бұзылып, сол қайда шыққан? Оң қолында микрофон болды, сол қолың қай жерде болды десең. Ал, сол қандай шарада болды? Мама емес, есіңізге түсіріңіз. Бір рет сахнаға шығатын кез емес, бір отырыста отырдық. Сол кезде толқын көмектескен тұғын. Ол кезде бірақ сахнаға шыққан жоқпын. Арқамды неге барып. Яғни сіз өлең айтып тұрдыңыз, сіздің замогыңызды толқын ұстап тұрды ма кеш бойы? Жоқ, ол кезде біз бір отырыста отырдық. Толқын туған күні ма, білмеймін. Баяғыда бір. А енді сахнаға шыққан кезде замогым бұзылды. Нұсқаларды оқиын ба? Шыққан ондай. Нұсқаларды. Телеарнадағы түсірілімде, мейрамханадағы тойда, жаңа жылдық корпоратив, концертте. Концерт шығар. Концерт? Концерт қой, неде болса, ауылда бір жерде жүргенде. Концертте енді қалай ол, бүкіл 3000 халықтың алдында сонда. Самоғымен сол кеш қалған шығар, мен түйрекішпен бір нәрсе істеп. Бізде жалпы естеріңізге сала кетейік, құрметті қонақтар, біздің сіздерге ұсынып отқан дәйектер. Сіздің ұрысып жатқан жоқпын. Дәйектердің бәрі, деректердің барлығы біз аспаннан салбыратып алған жоқпыз. Бұның барлығын біз дәлелдейтін дәйектер. Сондықтан да толық нұсқаңыз, мейрамхана, той, жаңа жылдық корпоратив, концерт, телеарнадағы түсірілім.
Концерт пе әлде? Корпоратив дейсіз. Корпоратив, жаңа жылдық корпоратив. Дұрыс, шапалақ құрмет қошеметтеріңіз жаңа жылдық корпоративта замога ашық күйі өлең айтқан. Есімде жоқ. Фотосын артынан көрсетеміз. Шымкентте ең алғаш тойларға шығып жүргенде саған продюсерлік еткен адамның аты. Шымкентте ең алғаш рет тойға шығып жүрген кезде. Алматыға келмей тұрып. А, бұл Есімхан ағай ғой. Есімхан ағай. Қаяқтан алдың ол кісіні вообще? Ол кісі кім болып келеді сізге? Шымкентте біз колледжде, мен музыкалық колледжде оқып жүрген кезімде қасыма екі қызды ертіп, үш қыз болып өлең айтқанбыз. Сол кезде трио деген, әлі ол кезде дамымаған трио дегенді біз бастағанбыз. Аты трионың? Сезім деген трио болды. Сезім. Мен қойдым атын сезім деп. Сезіммен ән айтамыз. Нұсқаны оқиын ба, оқымай? Оқыңыз. Бағлан Берік Болат Бағдат. Қаяқтағы Есімхан? Есімхан ағай Шымкенттегі ең алғаш рет. Ал жоқ, Есімхан ағай. Ал Алматыға алғаш рет консерваторияға оқуға түсіп, әлі ешкімді танымайтын кезде Бағдат. Бағдат. Значит, сіз Бағдатты қойып тұрсыз. Значит, Алматыда ең алғаш тойларға шығып жүрген. Шымкентте ол Есімхан ағай, оны шатастырмаңыз. О, ұмытпаймын ғой мен ондайды. О, Есімхан ағай үйіне барып полын жуып. Дұрыс шапа. Не дейді? Полын жуып құлдықта жүрген екен десең. Жоқ, енді қазақ екен. Келіншек бізге пельмен пісіріп береді. Біз пол жуып көмектесеміз. Тамаша. Қызық болады. Қазір продюсеріңіз? Ақылбек Досжан. Ай, тамаша. Полын жуасыз ба? Сіз деп. Полын жумаймын. Пельмен пісіріп бере ме жеңгеміз? Жоқ, қазір енді дамыған заман ғой, доставка бар. Тамаша, Бағдат мырза, дұрыс. Бұл енді шынымен де қарапайымдылығыңызды көрсетеді. Шоу бизнеске енді қадам басып, продюсермен жұмыс істей бастағанда Қазына деген директорыңыз болған екен. Иә. Сол Қазынамен біраз араларыңызда кикілжің болыпты. Ойбай, енді не бір болды, иә. Өйткені Қазынаның больницада жатқан беті тырналған фотосын десең, ой, не айтам. Сол Қазынамен қай уақыт аралығында жұмыс істедіңіз? Так, 2000... Так, нұсқа. Нұсқа. 2015 жыл сәуір, 2016 жыл қараша, 2016 жыл қазан, 2016 жыл қараша, 2015 жыл қазан, 2017 жыл ақпан, 2015 жыл қараша, 2016 жыл қаңтар. Біз бірақ жыл жұмыс істедік ау деймін. Біздің эрамызға дейін. Бірінші нұсқа. Бірінші нұсқа, 2015 жыл қараша, 2016 жыл қаңтар ма? Иә, иә. Әлде 2015 жыл? Онда үшінші, 2015 қой үшім. 2015 жыл қараша, 2016 жыл қаңтар ма? Әлі вообще сахнаға шықпай тұрған кезде бастадық қой біз оны. Дұрыс жауабы 2015 жыл қараша, 2016 жыл қаңтар. Ал сіз? Дұрыс емес таңдадым. Нұсқаңыз 2015 жыл қараша, 2016 жыл қаңтар. Мүлде жоқ. Әйтеуір 2015-те вообще сахнаға шықпай тұрғанда танысып, солай бастап кеткеніміз есімде. Тамаша. Әншілікті енді қолға алған жылдары Республика сарайындағы концертте бір әншімен амандаспай өтіп кеткенсіз. Қалай қалай басынан? Уже ұмытып қалған ғой, амандаспағанын ұмытып қалған. Біздің кіммен амандаспа? Әншілікті енді қолға алған жылдары Республика сарайындағы концертте бір әншімен амандаспай өтіп кеткен екенсіз. Аха. Өзіңше звезда болып. Екі клип шықты. Жағдай дұрысталды. Есім Біляға керек жоқ, Есім Қанаға. Бағдатың вообще керек жоқ. Қазданы қуып жібердің. Ақыл продюсер. Тойға шығып жатсыз. Қыздарды ұзатып жатсыз. Сөйтіп? Турцияда демалып туғаныңды тойлап жатсың. Кейін ол саған ренжіп қалыпты, амандаспаған үшін. Сол әнші ма? Сол әртіс кім? Сол әртіс ренжіп қалыпты ма? Маған айтыпты ма оны сосын? Ол тек сізге айтқан жоқ, қалған бәрін айтып шығады. Амандаспады анау, амандаспады. Бәрі біледі. Біз бәрін шошып кетті. Қойшы, ужас, келмей жатып па деген кезде, иә деді. Нұсқа. А, Ернар Айдар, Б, Әбжаппар Әлқожа, С, Қайрат Нұртас, Д, Нұрболат Абдуллин. Ешқайсымен амандаспаймын, оны явно мен басында. Ешқайсымен ба? Ешқайсымен амандаспайтын тұрмын 2016-да. Шын айтам. Тыныпты. Мен сізге бір дәрілер жазып берейін, сізге бір апта системаға жату керек. Жоқ, енді танымаймын ғой, ұл балдар еще бірінші шыққан кезде бәрі бүйтіп қарайды, жоза қыз деген. Жоқ, Қайрат Нұртас. Мен оңай салып қаламын, амандаспаймын. Қайрат Нұртас танып тұрып амандаспау деген масқара ғой. Просто көрсе, амандассаңыз, көрмесек бір гримеркада да болмаймыз ғой олармен. Яғни? Бүйтіп өтіп кете береміз. Дұрыс жауабы? Кіммен амандаспайтын дейсің ба? Иә. Ешқайсысымен деймін. Ешқайсысымен. Онда дұрыс жауап болады. Оның ішінде ешқайсысымен Әбжаппар Әлқожа сізге қатты ренжіген. Ойбай. Олардың бәрінен бетіме басады. Айтады Ернар да, жаңағы кім, Әбжаппар да, Нұрболат та, ойбай, ана басында андай едің ғой деп, адам танымайтын едің ғой деп. Мен одай емес мәселе. Мен оларды танымаймын. Онша дұрыс білмеймін. Сосын ол балдар, олар бөлек гримеркада отырады. Сосын мен ұялатынмын. Мен ұялшақ, ұяң жабықтығымын. А бәрі оны өзінше деп ойлап қалатын. Жұлдыз аурумен ауруға ұялмайсыз, амандасуға ұяласыз, да? Енді ары қарай жалғастырамыз. Сенің кім еді ол?
клипин. Я. Кімеді ол? Я. Клипіннің режиссері. Кімеді ол ма? Кімеді ол алыс бәлде жағын ба? Орманда түсірдік қой. Аха, орманда. Режиссер кімеді ол? Нұсқаларды оқиын ба? Анвар Матжанов. Охо, осы жерде шатасат деп ойламаппын сізді. Ойбай, Анвар Матжанов емес пе? Ең алғашқы сіздің клипіңіз. Тырнақ алды туындыңыз. Дұрыс, Анвар Матжанов. Ал. Бір клипіңізде 2016 жылы маусымда Бішкекке барып түсірген едіңіздер. Бішкек, Өзбекстанның астанасы. Сіздерді Мейірбек Атабеков күтіп алды. Мейрамханада кешкі ас іштіңіздер. Соңында шотты өзің төлепсің. Мен ба? Қанша шықты? Яңа өйттік сол кезде, ол күтіп алып тұр. Өзі күтіп алып тұр. Еші қонаққа отырғызып тұр, еші біз шот төледік. Яғни сіз сонда... Мен төлегені, мен төлегені. Бішкекке қонаққа емес, әшейін ұжын ішуге барып қайтқан болып тұрсыз, өзіңіз ақшаны алып тұрсыз. Есімді айтпақ сол кезде, таң қалғанбыз. Так, нұсқаны оқыңыз. А, 12 мың сом, Б, 10 мың сом, С, 8 мың сом, Д, 17 мың сом. 12 мың деп, таңдап. 12 мың. Құрмет қошеметтеріңіз, соңғы сұраққа да, өкінішке орай, Дана ханым өте тамаша дұрыс жауап берді. 12 мың сом. Ондайды ұмытпайсың. Ақшаға келген кезде қатты кесіз. Ал, біз ары қарай жалғастырайық. Бітті ма? Қалайсың? Сіз мені жақтырмай өтсіз, байқа отырмын. Жақтыртпағанда қазір көремін мен сіздің қаншалықты жұлдыз екеніңізді, қарапайым екеніңізді. Былайша баяғыда 8 жыл артынан жүгірген кезде тәкаппар едің ғой. Екеуміз отбасы болып ең алғаш 2008 жылы көлік сатып алдық. Қандай көлік? Цефира. Цефира. Молодец. Оған да шүкір. Бағасы қанша еді? Бағасы? Цефира біздің ең алғашқы машинамыз. 4000 доллар ма? Ең алғашқы машинамыз. Білем, е. Алғашқы машинаны сатып алдық, келесі күні екеуміз жұмысқа барамыз деген кезде, бұл өзінше машинамен барамын ғой деп, қысты күні әсен етік киіп алған ғой, жылы болады деп, түсе қаламды кіріп кетемін деп, машина қызбай қалды ғой. Екеуміз екі жаққа автобусқа кетіп қалдық. Так. Өмірімізде бірінші рет машина алған кезде қызбай қалған деп. Оқиын ба нұсқаларды әлде сіз? 300 мың теңге, 520 мың теңге, 600 мың теңге, 480 мың теңге. Ең алғашқы машинамыз біздің жеткен жетістігіміз. Ол кезде доллар қанша еді? Ол кезде долларды білмеймін қанша еді. Ол машинамен талай жерге барғанбыз. Таксовать еткенбіз екеуміз. 4000 доллар. Атам қосып берген кішені 1000 долларды. Оны айтпауым керек еді ғой. Қанша? Теңгемен айтып тұрсыз сіз. 4000 доллар деген ол қанша? Қанша болады ол кезде? Сіз деп сөйлеп отырсыз ба? Үйде де сөйтіп сөйлесші. 600 мың деші. 600 мың деші. Десе алайын ба? 600 мың. Доллармен айтайын ба әлде? Доллармен айтшы. Доллармен айтайын. 1820 доллар, 2600 доллар, 4000 доллар, 5800 доллар. 4000 доллар айтып отырмын ғой, 4000 доллар. 4000 доллар. 4000 доллар, иә. 4000 ақ долларымыз болған сол кезде. Дәл дұрыс тапты шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Алғаш Алматыға келгенде Абая Абылайханада пәтер жалдап тұрдым. Иә. Ол кезде енді жалаң аяқ. Жақсы район ғой Абай Абылайханы. Комнаты жалдап отқан, бір кепірмен тұрған. Йогамен айналысатын кепірмен. Нешінші қабат, нешінші пәтерде тұрып едіңіз? Ойбай, екінші қабат. Жоқ, үшінші қабат. Үшінші қабат. Өзі үй неше қабатты өзі? Кетіп барады сол бесінші қабат. Төрт қабат, да? Абылайхан бойын төрт қабат дейлер ғой, ескілер. Дұрысы? Үшінші қабат, точно үшінші қабат. Ең санайық 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12-ші квартира. Точно ма? Солай сияқты. Нұсқаларын оқиын ба? А, оқыншы. Үшінші қабат 20-шы пәтер. Оқылмыш дейді. Бесінші қабат 66-шы пәтер. Бір жет мұндай жұмсақ сөз естіп отырмын. Төртінші қабат 43-шы пәтер. Бесінші қабат 58-шы пәтер. Құрсын, біреуде жоқ қой ішінде. Біреуде жоқ. Үшінші қабат бар ма? Үшінші қабат 20-шы пәтер. Үшінші қабат 20-шы пәтер болсыншы. Негізі дұрыс емес, төртінші қабат 43-шы пәтер. Ята-ята, төртінші қабат болды, да? Ары қарай жалғастырайық, мен әйелімді қарапайым деп ойлаушы едім, мынау деген сәпсем кетіп бара тұр ғой, қарағым ау. Атыраудағы Қаныш Сәтбаев атындағы орта мектепте оқып жүргеніңде, құрбың әйгерім Әбугалиева мен 5-ші сыныпта оркестрде «Ой, бұраң белай» деген өлең айттыңыздар. Сол кезде сіз қызыл көйлек киіпсіз.
Kızıl Gülek. Ya Kızıl Gülek'im boldu ya. Al endi Aygerim Abugaliyeva sizdin en birinci tipi balabakçadan beri kele jatkan jan padruşkanız. Ya ya. Aygerim şe, o da kanday gülek boldu. Ойбай. Неге ойбай? Ойбай дейтін ішің жоқ. Жан қорымыз. Мен дейтін бір нем адамның үстінде киімді есімде сақтамаймын. Ой. Ол сіздің көйлегіңізді киді. Менің көйлегімді киді. Или сіз оның көйлегін кидіңіз бе? Ақ көйлек шығар енді оркестрде бәріміз ақ көйлек кидік. Нұсқаны оқиын. А, нұсқаны. А, сары. Б жасыл. С қара, Д ақ. Сары. Потому что мен помню, біздің оркестр барлығы сары киім кетін. Сонда сіз жалғыз өзіңіз. Ya yeah, ben solist buldum koy. Aa. Ya yeah, ben solist buldum da barlığı sarı kostüm buldu. Sarı gülük. Ağ emis mi? Ak kiyim bekin. Duruş cevabı. Ak. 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 Tamaşa, hürmet koşumetleriniz. Duruş cevap ak. Berekeldi. Arkadaş jalgastıramız. Atraudağı Kanıstatbayev atındağı orta mektepte 7-ci sınıfka deyin okudunuz. Hı-hı. Bastavuş sınıftağı muğaliminizdin atı? Zülfiye apay. Ustalarda okuyayım mı? Al okunuz. Kuralay apay? Saltanat apay? Сара апай, Зүлфия апай. Зүлфия апай. Зүлфия апай. Менікі Зүлфия болды, содан кейін бар Сара апай болды. Тамаша, Зүлфия. Отчытасы? Ой, білмеймін. Ростиславна. Қошы, Зүлфия апай, Зүлфия апай. Зүлфия апай. Керемет. Ұлымыз Ерсұлтанның мұғалімдерін танисың ба? Енді сіз анасыз. Ұлыңыз Ерсұлтан, нешінші балаңыз? Бірінші, тұңғыш балам. Бәрін танисыз ғой енді? Танымды айта алмаймын. Айта алмаймын. Ал оқитын мектеп қай мектеп? Білім инновациялық лицей. Енді сіз ана ретінде бұл сұраққа мүдірмей жауап беру керек сияқтысыз, өйткені сіз анасыз. Сол мектептің мекенжайы? Ақсай 3 А или Б. Ақсай 3 Б болсыншы. Или А ма. Нұсқаларды оқиын ба? А, нұсқаларды оқыңыз. Нұсқаларды оқиын. Ақсай 3Б32, Ақсай 3Б42, Ақсай 3Б27, Ақсай 3Б22. Мәссаған. Ақсай 3Б? Ұлыңыздың, яғни өзіңнің тұңғышың. Мен әке болып үйде қонбай қаңғырып жүрген, мен білем адресін. Мен жерде жазылып тұр, дұрыс жауап деп. Сізге, как всегда, везет қой. 33 деген бар ма? 43 деген бар еші? Ақсай 3Б32, 3Б42, 3Б27, 3Б22. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Әрине, анасы тұңғыш баласының мектебінің мекен жайын білмейді. Дұрыс емес. Қанша? 3Б27. Есіңізде сақтағайсыз. Болды, енді есіңізде сақтылады. Коммуналдық қызметтерді соңғы рет қашан төледіңіз? Жалпы төлейсіз ма? Я төлейм, бірақ соңғы кездері сіз төлей берсіз ғой. Иә. Иә, қуанышыма орай. Осы жылға дейін қанша жыл бойы біз бір ай коммуналканы деген 6 рет төлегенбіз. Жібер төлейм, жібер төлейм деп душ алып алады, көйлек алып алады. Ал тамыз айында неше теңгеге шыққан білесің ба? Мәссаған, білмеймін. Тамыз айында өзім төледім ғой. Әйел емес, үйдің берекесіз, ұйтқысыз. Ну, коммуналканы хотя бы сен төлейсің болады ғой. Кёрт скорость кетсе шыршы. Дана, кешіңіз, біз қазір сөйлесіп алайық. Не деп тұрсың? Десем. А. 42564, Б 43569, С 41258, Д 44698. Здравствуйте. Тағы оқып жүресіз бе? 42043044. 42000 болсын. 42000. Дұрыс жауабы 42564 теңге. Ой, алла, интуиция. Тамаша. Коммуналдық төлемді мен өзім төлеймін, Дана ханым, мен сізге айтайын. Коммуналдық өзім төлеймін, мусорды өзім төлеймін, үйді жинаймын, тамақ пісіремін. Ұлдарды мен өзім бағып садикке апарамын. Мен байғұстың жазығы тек тумаймын. Менің саусағымның өлшемі қандай? 18. Еді деп қойсаңыз, қазір 18, үйленген кезде 18 еді. Үйленген кезде? Қазір ол саусаққа не болды? Семіріп кетті ма? Саусақты қарын шығып кетті ма? А 17.5-18, Б 16-17, С 17-17.5, Д 16.5-17. Саусағым. Аяғымдағын сұрап отқан жоқпын. 18 шығар. 18 болған әйтеуір. Оны арықтаған жоқсың ғой точно енді. Мынау керісінше семірдің ғой. 18 қосуы мүмкін. 18 деген бар ғой, иә? 17.5-18 да?
17.5-18. Иә, иә, иә. Одан кіші бол, мен өзімдікі 16. Енді менің саусағымның размерін бұл кісі ешқашан біле бермейді, өткені маған ешқашан сақина сыйламаған. Иә, сыйлаған жоқ. Дұрыс жауабы 16.5-та 17. Қалай 16.5-та 17? Міне. Есултан туралы бәрін білесің ғой, Есултан? Мен де бәрін білемін деп айта алмаймын енді. Ол неге қызығады? Футбол, баскетбол. Дәл. Ал сүйікті футболисті кім? Сіз анасы ретінде білу керексіз. Уай-бай. Сүйікті футболисті. Мен білмеймін. А. Месси, Б. Мбаппе, С. Неймар, Д. Криштиану Роналду. Мбаппе деген бар ма, дұрыс? Сонда Мбаппе де бар. Төрт ағайынды. Мбаппе, Зимбаппе, Димбаппе. Ортаншы қыз. Жадыра. Сізді ана деген бақытта жетелеген. Он жақсы өрметін сияқты ол. Роналд деген Месси. Месси. Қойшы. Месси, МБП болуда мүмкін қазір. Мен енді бұлай үйде сондай бір келіншек сияқты болып көрінген емес. Сыртқа жүрген кезде бұл кісі жұлдыз ауруымен ауырады екен ғой. Подъезден шыққан бойда. Сіздің нұсқаңыз Месси ма, Роналды ма, МБП ма, Неймар ма? Неймар деген давно жоқ қой, Неймар деген қазір. Неймар қайтқан жоқ, бар, ол әлі ойнап жүр. Жоқ, енді қазір ондай танымал емес қой. Ойбай, мына кісі не алып тұр құдай ау. Естімеймін мен соңғы кезде. Неймар жүр. Неймар тоже бар ма? Бірге ойнап жатыр едіңіз, сборная Франция. Біз жанұямызбен проблемамызды өзіміз шешеміз. Есі кеткен түседі дейді. Еріңіз айтып тұрған. МВП болсын шығында. МВП болсын дейсіз да, тамаша. Криштиану Роналду дұрыс жауабы. Криштиану Роналду. Неге сіз жаңа Криштиану қызықпайды дедіңіз? Білмеймін, айтпайтын ол туралы. Неге айтпайды, қанша футболка алдық, доп алдық Криштиану Роналду суретін. Артында жалып тұрады Криштиану Роналду сәтті ғұлылы деп. Тамаша, балаңыздың немен қызығатынында мен жұмыстан, таңнан кешке үйде жоқпын. Сен баламенен ұлады ол артынан. Мен енді басында Дананы тәкаппар сияқты көрген сияқты едім. Сіз тәкаппарлау көсіз, Дана ханым. Бір таман халыққа жақын болып шықты. Сұрақтарыңыздың жауабына қарағанда. Ал, жаныңда 20 жылдан бері жүрген, мені қаншалықты жақсы танисың? Танимын деп ойлаймын. Деп ойлаймын? Деп ойлаймын? Енді білемін көп нәрсені деп ойлаймын. Мәдени саласының үздігі отыр. Қағалдыңызды. Жайлап сөйлеңіз. Оны білем. Сол марапатты қашан алды? Ойбай. Ойбай, как будто көп атағым бар сияқты. Бірақ атақ қой. Мәдени саласының үздігі. Нұсқаны оқиын енді. Жерге түссем де нұсқаны оқиын. Ұяттан өліп кетемін десем де. 2020 жыл 14 желтоқсан. 2020 жыл 18 қараша. 2020 жыл 15 қараша. 2020 жыл 12 желтоқсан. 2020 жыл 14-ші. Деп ойлайсыз ба? Нақты жауабыңыз ба? Айта алмаймын нақты жауабы. 14 деп айтайын. 14. Тамаша. Дұрыс жауабы 2020 жылдың 14-ші желтоқсанда мәдени саласының үздігі. Қызымыз Айнамкөздің туғанына 14 күн болғанда үйге фотограф шақыртыпсыз. Фотосессия жасаттыңыз. Иә. Сол фотографтың аты кім? Оны білемін, Әсел Ботаханова. А? Әсел Ботаханова. Әсел Ботаханова. Дұрыс, шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Есіңде ме, Айдар, осымен тәмамдалды. Екі бірдей қонағымыз 10 сұрақтан қойылды. Дана ханым 6 сұраққа дұрыс жауап берді. Сіз, Бақыт ханым, 4 сұраққа дұрыс жауап беріп, сіз өзіңізді сондай тәкаппар қылып көрсетіп отырсыз. Ал сіз халыққа бір табан жақын сондай нәтиже көріп отырмыз. Екінші Айдар, таныдың ба? Таныдың ба? Ережесі былай болады. Сіздерге сұрақтар қойылады. 3 сұрақ фото сұрақ болады. 1 аудио сұрақтар болады. Аудио сұрақтарды 2 рет тыңдауға хақыларыңыз бар. 3-ші сұрақ видео сұрақ. Олай болса, Дана ханым, сізден бастайық. Фото сұрақ Дана ханымға. Ойбай. Мынау енді бер жағындағы Дана. Қызыл көйлектегі кім болды Дана? Қалай жазып қойсыз? Қасыңыздағы тұрған адамды таңдыңыз ба?
Не, турун айтып койгон башка кыз го мына. Жок, сиз кайсысыз өзүңүз? Бу сонун эле өзүңүз. Кайсы сыяктым сиз оюңузча? Кайсы сыяктым? Кызыл көйлөк деген бири болуп калыпсыз, шатастырып дисин. Я кызыл көйлөк. Кызыл көйлөктеги сиз тамаша. Энди өзүңүздү таанымай калатындай жылдыз ауруунан ауырып калмагасыз. 2015 жылдай болом десем. Так. Бул энди Кызылордадагы жүргөн жүрсүңүз ба? Калай экен? Кем экен бул касыңыздагы? Касымдагы жаным ким сыякты? Томпашка моя. Бир туракты тыңдарманым бар. Ар дайым осы съемкада сондай кезде өз баягыдан бери эң биринчи сахнага чыккандан басып жүрөтүн кыз. Есимин эсиме түшпөй тур, бирок пассаны мен съемкада көрсө бирге сүрөткө түшөбүз міндетті түрде. Шашын бүтүп буп койган. Білмеймін, енді... Атын білмеймін. Атын білмеймін. Атын білмеймін. Көргенде бірақ танимын түрін, жылы амандатсам солай. Қыз бала ма? Қыз бала. Жауабын көрейікші, дұрыс жауабы. Шашым бұл болады айттым ма? Мадина Ғизатова деп атайды. Все, жаттап аламын, Мадина Ғизатова. Тамаша, фотоңызды әдемі құлпырып тұрсыз. Жалпы продюсермен жұмыс істегелі сіз құлпырып бара жатырсыз. Ары қарай жалғастырайық. О, не деген сканворд но? Бір газеттің сканвордына сізді шығарған екен. Газеттің аты? Білмеймін. Қалай? Енді шығарып жүрген мен администраторларым сонда келісіп бір журналистер арқылы шығарған шығар. Енді ол газеттің атын білу керек қой. Өзіңіздің фотосессияңызға немқұрайлықпен қарамайтын шығарсыз енді. Ең бірінші фотосессияңызды қойып қойдыңыз. Нұсқа бар ма? Газетке анау мынау адам шыға бермейді. Нұсқа бар ма? Нұсқа жоқ деймін, нұсқаны ұмытыңыз. Ойлан деген ба? Қандай сканвордтар? Ойлан, ого, жақындап келе жатырсыз. Ойлан, ой. Ойланып көріңізші өзіңіз. Ой, білмеймін. Енді сканвордтар ойға байланысты бір нәрсе ойлану керек қой кішкене сәлде болса. Қандай сканвордтар? Сканвордты шешпей келе жатсам. Аха. Мына кезде мен точно сұраған жоқпын, не газет екен. Бірақ сканворд газет емес, мүмкін бір кәдімгі журналдың ішіндегі бір бет болуы мүмкін ғой. Жұлдыз отбасы. Бұл сканвордты ешкім таппаған. Жұлдыз отбасы. Яғни нақты соңғы жауабыңыз ба? Дұрыс жауабын көрейікші. Ой толға. Наоборот, күшті таптым ой деп. Міне, ойлан деп келе жатыр едіңіз. Сондай сканвордтар. Сізді, сізді бақыт ханым жолдан тайдырды. Көре алмай отырсың. Я, жақсы, іште етпес, кеттік ал. Үшінші фото. Мына фотода қасыңызда кімдер бар? Есімде Димаш пен неде Алмат. Моя первая любовь это выступать еткен. Біз бәріміз папури айтқанбыз. Бұл кезде Димашы мен танымаймын да. Бұл сүрке. Ой, Димаш танымаймын да деп қояды. Ол кезде ішіме танымаймын. Ол кезде ешкім танымайды Димашты. Димаш әшейін жас бала жүрген. Ол кезде мен Нұрлан Испановты танимын, Асхат Тарғынды танимын. Потому что төртеуміз папури айтқанбыз. Сол кезде мен Нұрлан Испанов пен Асхат Тарғынмен суретке тырысып жүрмін да енді түсуге. Димашпен жұмысым жоқ. А Димаш келесі жылында бір жылдан кейін Қытайға барып күшті жұмыс болып кетті. Сол кезде осындай бір суретіміз қалды. Қытайға кетті, сіз Әбдіжаппар Әлқожамен амандасуды қойдыңыз. Қасымызда айтайын ба, ана қыз қасына Әбдіғаппар. Оо. Оның қасында тұрған баланы білмеймін, ар жағында ұзын бойлы жігіт Димаш Құдайберген. Димаш. Дұрыс фотоны көрейікші. Ойбай, Өмірқұлай Нияз, өзіңіздің ағаңыз, жерлесіңіз. Менің бетімді арақшы. Қалай, қалай. Бетім не ондай болып тұр. Тамаша. Фото сұрақ сізге бақытқан. Мына гүл шоқта қолыңызда ұстап тұрған. Қанша тал гүл бар? А бұл гүл шоқтарын сіз маған сыйлаған болатынсыз. Қанша тал дейсіз ба? Әдетте 101 мекен. Мен енді сізге... Әдетте өте әдемі гүл шоқтарын сыйлайсыз ғой енді. Бұл не үшін бердім бұл гүлді сізге? Туған күнім. Туған күніңізге. Туған күніңізге енді мен сонша еңбектерім түнгі 12-ден кейін. Мен бұл жерде қалада жоқпын. Басқа жақта жүрсем де сізді ойлап гүлді беріп жібердім курьер арқылы. 101 шығар. 101? Иә. 101? Иә. Ал одан төмен болып қалса ұят қаласыз. Бұл маған жала жабайын деді ғой. Иә. Одан төмен болып қалса ұят қаласыз. Бұл жерде дұрыс жауабы қанша деп ойлайсыз? 101 роза. 101 емес. Бұл роза емес сияқты. Дұрыс жауабын көрейік. Бұл жерде 47 гүл шоғы сіздің 47 жасыңызға сыйлағанымыз жөн ғой. Тамаша. 49 2 гүл артық. Келесі фотоға экранға назар аударайық. На кружка сізге таныс па? Сіз бұны кімге сыйладыңыз? Дәл осы. На кружка бар ғой. Аха.
Елгайдын 40-нан чыккан кезде мен коноктарга сыйлаган кружканы. Ага. Я осындай мусульманский сүрөт бар, осындай кружкалар алган болатын. Келген клиент айелдер болду үйдө, үлкен апайлар болду. Сонда буну мен кимге сыйладым? Мүмкүн курбуларыма сыйладым ол кезде. Курбуларым ким болду? Бир курбуңузга сыйлапсыз. Курбума да? Айгерим онда. Айгерим ба? Айгерим, Айгерим. Дурус. Шапалак курмет кошуметтериңиз кандай керемет. Карапайымдылыгыңыз да анда-санда чыгып турат экен байкадык. Ары карай жалгастырайык. Бул фотодо касыңызда курбуларыңыз. Биринчи өзүңүз кайсыз белгилеп алайыкчы. Өзүңүз кайсысыз? Мына жасылдарыңыз сиз болсуз. Курбуларым өзүм сыяктуу стройный көрүндү. Анан кайсы? Кайсына карасаң да мага окшоп тур. Өзүңүз таап алайык. Өзүңүз кайдасыз? Анау аяга ура элдин ичинде эмессиз ба? Мына көктөгү мен. Көктөгүсүз, касыңыздагылар. Бул энди менин курбуларым, Айнур и Айгерим тур. Сурак. Sizlerde keşikpeu kerek degen kaayda bar eken. Bul 22-nji yıl 8-42 gün sürülgen. Däl osu günü kim birinci geldi? Däl osu günü? Endi siz keşikpedin. Men birinci geldim. Koy. Sen kaşan birinci gelmedin kayakka? Koy deyim. 17 yıl boldu koy. Ömür bakı keşik. Men emes, men emes ötürdim. Bäse, siz eng soñ kelgen şıqasız qarağım. Bäse. Jok, men soñ kelmedim, ikinci geldim. Aha. Aynur geldi. Aynur birinci geldi. Duruş cevabı. Abugaliyev Aygerim birinci geldi. De? Aha. Ökünç körü tappadıñız. Endi foto suraktar bitti. Endi audio suraktarga kezek kelik. Dana hanım. Jalpı endi sizler änşilersizdir goy. Audio surakka kelgen kezde biz änşiler şataspayt dep oylayım endi. Sizlerde sulu bar. Öleñ aytasızdar üneme. Аудиозапись тыңдайықшы. Седан, привет. Помнишь, ты мне показывала халаты, которые Турциядағы гостиницадан алып келгенші? Соны можешь отправить через курьер, please? Сіз Түркияға барып, гостиницадағы халат тұрлап жүрсіз бе? Ой, қайтып тоқтаңыз, неме? Сіз жақында Түркияда болған жоқсыз ба? Жақында болған нәрсе емес, мынау что-то баяғы сияқты, ана Стамбулда болған. Баяғыда Түркияға. Иә. Сонда сіз Түркияға барған сайыз, халатты ұрлап келесіз бе? Жалпы Түркияға бару мақсатыңыз отельдегі халатты алып келе ме сонда? Жоқ, Турциядан халат деп ат. Халат ұрлау ол қашаннан басталды? Жоқ, мына жақта турецкий бір Турциядан шыққан сол бір өнім деп атқан шығар еді отельдегі. Өнім ба? Мен отельдегі халатты ұрлап алып келіп жүрмін деп. Тағы бір тыңдайықшы. Дан, привет. Помнишь, ты мне показывала халаты, которые Турциядағы гостиницадан алып келгенші? Соны можешь отправить через курьер? Гостиница деген отель емес пе? Вай! Эй, не көрінді сізге? Қой, ондай болмаған аудио точно маған емес. Мен сіздерге тағы да естеріңізге сала кетейін. Біздің ұсынып отырған дерек айдан аспаннан алынып отыр. Бұл жала жабу ғой десе. Жала жабу? Жала жабу. Сіз қатты дауысыңыз шығып отыр, сізді бір тыңдайық так. Бақыт, привет. Как дела? Эй? Все нормально, да? Что там тебе забрать, как в прошлый раз? О! Эй! Қалай кетті? Прошлый раз. Жалпы провокация, өтірік. Провокация мынау? Мына дауыс мен бір қасасымның дауысына ұқсап тұр дәуре деген. Қастасың сен ашықтан ашық айтып отырсың ба елдің көзінше? Жоқ, дауыс ұқсап тұр. Бірақ мынадай текст жіберуі мүмкін емес. Сонда қай екінші телефоның бар ма сонда? Қай телефонға жіберу керек сонда? Жоқ, менде бір ғана телефон. Енді кім мынау? Как в прошлый раз. Көке, дұрыстап жауап бер. Бұл передача емес. Жауап бер. Не ыржалақтап отырсың? Anwar Bekka klassasың десең, білетін болса. Әрине, бұл қалжың. Бұл енді пранк аудиолы. Тамаша, олай болса, дұрыс сұрақты, аудио сұрақты қояйық. Дана ханым, кезек сізде. Гостиницадағы халат деген қалай. Жаман тиді ғой. Мен даже ше қазір гостиницадан дым алмайтын болдым. Баяғыда хотя бы тапочканы алып кететін керек болып қалады. Шампунь, папунь, зубный паста бәрін алады. Мына номерден звондап сұраш, автодромда заниматься ету, машинамен, машина үйрену автодромда қанша тұрады деп. Мынаны Алияға жібердім ғой мен. Мен әлі правам жоқ қой өшім. Мен правам жоқ, машина айдамаған біраз болды. Арасында правасы айдаған кезінде, студент кезде. Білем болды. Кім ғой? Алияға айтып пе? Дұрыс жауабы. Алия, қалайсың? Мына номерден звондап тұрсыз. Құрмет қошеметтеріңіз, дұрыс жауабы Алия. Ал, Бақыт ханым, тыңдайық аудиоңызды. Вроде бы не был я
каждый день слежу за всем. Сейчас смотрю, там эти царапины, да, вчера поцарапали. Но сегодня никого уже не было, я же сегодня одна же была. Кімге жердің бұл? А? Кіммен ұрсып жүрсің? Бұл менің жаңағы не ғой, анау шкафты бір жырып кеткен ғой, үйдегі новый шкафымды. Сондағы менің эмоциям. Сізге жерген. Сіз мені палите. Маған жіберді. Тамаша. Екеуіңізде аудио сұрақтан сүрінбей өттіңіздер. Тамаша. Енді видео сұраққа кезек. Дана ханым, ал. Сұрақ. Мынау сахнадан өтіп бара жатқан жігіт кім? Саламат. Саламат па? Білем. Өткен жігіт болу керек екен. Әнуар Матжанов мықты режиссер өзіңіз. Бұл Саламат па әлде? Жоқ, сонымен бізге барғаннан кейін вообще басқа сценарий айтып кетті. Сонымен жігіт керек болды аяқ астынан. Сонымен жігіт жоқ ана жерде. Мына жігіттер саламаттар өз жерде тасып заттар тасып бүйтіп жүрген, кәдімгі жүк тасып жүрген балдар ғой сол жерде. Универсал. Иә, сонымен қап қара киіммен өсіп елес болып жүрді ғой. Тамаша. Дұрыс жауабы. Саламат. Саламат. Дұрыс. Керемет. Ал сіздің видео сұрағыңызға кезек келтірейік. Бұл сіздің қайталай берем деген әнге түсірілген бейне баян. Келесі сахнада не болды? Фотоларымыз открыткалар қарап отырдым. Тұзын телевизорда біздің тойымыз жүріп өтті. Ал, дұрыс жауабына кезек берейік. Өкінішке орай жауап дұрыс болмады. Енді өмірде де солай ғой, бұл кісі өлең айтып жүреді, мен балашағымен үйде отырамын. Екінші айдарымыз, таныдың ба айдары, осымен тәмәм. Екі бірдей қонағымыз бірде бір қол жауап берді. Келесі кезек бізде айдар жауап бер деп аталады. Жауап бер деген айдарды сіздерге түсіндіре кетейін. Жалпы, әнші, өнер адамы тек қана өзінің ісінің маманы болмау керек. Сонымен қатар, ол білімді болу керек. Әрқайсымызға бір-бір сұрақтан қойып отырамыз. Дайынсыздар ғой? Дана ханым, сізден бастаймыз. Махаббат қызық мол жылдар романының авторы кім? Махаббат қызық мол жылдар. Зілхан Нұршайхов. Дұрыс. Абай Құнанбай қанша қара сөзі бар? Абай Құнанбай қанша қара сөзі бар? 49. Қанша қара сөзі бар? Ей! Қанша қара сөзі бар? 49. 45 дұрыс емес. КСРО тараған уақыт. КСРО тараған уақыт. КСРО тараған уақыт. 91. 90. 91. 91. 90. 90. 90. 90. 90. Түстен кейін, түске дейін, таңертең. Дұрыс емес, 91. Мақалды жалғастыр. Қыз өссе елдің көркі? Жердің көркі. Гүл өссе жердің көркі. Гүл өссе жердің көркі. Атамекен әнінің авторлары. Атамекен, Атамекен. Атамекен, Атамекен. Валерий, кім? Атамекен, Атамекен, авторы. Білем ғой, өз орындайтын. Саламат, Алия. Ескендір Хасанғалиев. Ескендір Хасанғалиев. Сөзінің авторы. Сөзінің авторы. Саламат, Алия, Қазына. Қадырмыз Алиев. Ноталар тізімінде фан ешінші тұр. Төртінші. Ашеко дегеніміз не? Ашеко дегеніміз. Ашеко дегеніміз ол? Ашеко су ма? Су, дұрыс. Алғаш қарышқа ұшқан қазақ. Алғаш қарышқа ұшқан қазақ, алғаш қарышқа ұшқан қазақ. Кім? Тоқтар, Тоқтар Әубекіров. Тоқтар Әубекіров, дұрыс. Тартылыс заңын ашқан ғалым, тартылыс заңын ашқан ғалым. Ньютон. Эйнштейн? Ойбай, Ньютон? Ньютон, дұрыс. Классикалық гитарада қанша шек бар? Бес. Классикалық? Төрт. Төртеу нес? Алтау. Алтау, дұрыс. Үш бәйтерек тата, үш бәйтерек тата, үш бәйтерек, біреу астанада. Сәкен Сейфуллин. Сәкен Сейфуллин, Сәкен Сейфуллин. Бейімбет Майлин. Бейімбет Майлин. Мағжан Жұмабаев. Мағжан? Жұмабаев. Ей! Соңғысы қалды. Ілияс Жансүгіров. Мұқағали Мақатаев қай жылы дүниеге келді? Өткен жылы 70 жылдығы болды ғой, да? Так, өткен жылы 70 жылдығы болса, қазір 2020. Мұқағали Мақатаев қай жылы дүниеге келді? 1, 2, 3. 50.
52. Дұрыс емес. 1930-лар. Көшпенділер трилогиясы неше кітаптан тұрады? Көшпенділер трилогиясы Ілияс Есенберлинің неше кітаптан? 3 кітап. Дұрыс. Әліпбиде неше әріп бар? Әліпбиде неше әріп бар? 42. Дұрыс. Қазақ хандығы құрылған жылдар. Қазақ хандығы құрылған жылдар. 65. Дұрыс емес. 1465. Кез келген санды нөлге көбейтсек, кез келген санды нөлге. Нөл. Абай жолын жазған кім? Мұхтар Әуезов. Мұхтар Әуезов. Қазақтың соңғы ханы? Қазақтың соңғы ханы? Кенесары. Кенесары. О, валлай, дұрыс болды. Жауап бер айдарында Дана ханым 5 сұраққа жауап берді. Бақыт ханым 7-еуіне жауап берді. Тамаша нәтиже. Бүгінгі бағдарламада қорытындылайтын нақты уақыт келген сияқты сіздерді сахнаға шақырайын. Келіңіздер, қыздар. Жібек жол арнасында Жұлдыз біздің телешоу бағдарламасы екі бірдей қонақ интеллектуалды сұрақтарға да жауап берді. Еске де түсті, табалмады, танымады, таныды. Бір кездері өзін жұлдыз сияқты қылып ұстады, бір кезде қарапайым қылып ұстады. Нәтижесінде 2-1 есеппенен Бақыт ханым 2 балл, сіз 1 ұпай жинадыңыз. Яғни сіз жұлдыз ауруымен шалдыққансыз. Сыбайластық жемқорлық. Ешқандай сыбайластық қор емес. Менің юристіме сөйлесіңіз деп екеуміз соттасып кетсек. Олай болса мынадай бір керемет статуэткасын сіздерге ұсынамыз. Құтты болсын Жұлдыз біздің бағдарламасының атынан. Ал сіз Бақыт ханым 2 ұпай жинадыңыз. Бұл сіздің қарапайымдылығыңызды білдіреді. Өте халыққа жақын екеніңізді білдіреді. Олай болса ең бастысы келген қонақтарымызға творчестволық табыс тілейміз. Сахнаның биік шыңынан көріне беріңіздер. Біз сіздермен қоштаспаймыз, құрметті көрермендер. Келген қонақтар арнайы біздің көрермендерге әдемі әуезді әнін тарту етеді. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Рахмет.